Тазалық Талбесіктен Тасқалаудандағы жұғыла лагерінде Таза Қазақстан акциясы аясында аулаға көшет отырғызылып, балаларды қоғамда аялауға үндейтін сурет жарысы ұйымдастырылды. Шараға Батыс Қазақстан облысы қоғамдық даму басқармасы, Тасқала әкімдігі, мектеп оқушылары қатысты. Президенттің тапсырмасымен Таза Қазақстан республикалық акциясы сәуірде басталған болатын. Қазір бұл шара жалпыұлттық сипатқа ие болып, өңірімізде Тасқала ауданында да өз жалғасын тапты. Өскелең ұрпақты туған жерге құрметпен қарауға шақыру мақсатымен шара барысында лагер оқушылары мен демалушылар аулаға көшет отырғызып, табиғатты қорғау тақырыбында балалар арасында сурет сайысы өтті. Тасқала ауданының шұғыла лагеріне келіп, біздерімді оқушылармен, демалушылармен ағаш егіп, осындай сурет, Таза Қазақстан суреттерін нелер марапаттау рәсімі болып жатыр. Енді мына акциямыз елбасымыз бастаған акцияны, ол тек қана тазалық емес, адамның рухын тазалау, ойын тазалау, тағы басқа нелермен соның акциялар қозғалыс. Таза Қазақстан атты экологиялық акция аясында ұйымдастырылған сурет сайысына қатысып, жеңімпаз атанған Әнуар Сүлеймен өз туындысымен таныстырды. Мен деген мында алақан салдым, сосын жер салдым мұны. Біздің жеріміз таза болса, біз өзімізде таза боламыз. Мұнда таза жер күн батарейкалары, мұнда адамдар гүл егіватыр, мұнда балдар мусорларды жинаватыр. Табиғатсыз адамзаттың күні жоқ, оны айтуға табиғаттың тілі жоқ демекші. Табиғаттың жанашыры болу әр адамзаттың міндетті борышы. Ахмет Ғалам, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы.